Балам қатты жөтеліп кетті. Сироп берейін. Тоқтасыншы тезірек. Қиналып кетті ғой. Жоқ, тоқтатпа жөтелді. Қазір қақырықты шығарып атырым. Дайынбыз. Күш жина, сыртқа аз қалды. Кәне балам, ше ғой. Қиналып кеттің әбден. Уайымдама балам. Таңға дейін жақсы болып қаласың. Ей, не болды? Мен неге жұмыс істемей жатырмын? Жөтел қайда? Онсыз болмайды ғой. Бізге қауіп төніп тұр. Сироп бәрін құртты. Тоқта. Бұл жақта орын жоқ қақырыққа. Жөтел бізді тастап кетті. Енді не істейміз? Сәлем. Маған орын бар ма? Жоқ. Біз онсыз да демала алмай жатырмыз. Жөтел организмнің қорғаныш реакциясы. Ол қақырықты сыртқа шығару үшін керек. Сироп ішіп, ауруды асқындырып алма. Бала жөтелсе, алдымен дәрігерге көрсет. Өзіңше тоқтатпа.